Италиямен бірге жасалған алдағы уақытта қазақстандық тауарлар халықаралық нарықтарда осындай сипаттамамен сатылуы мүмкін. Бұл туралы Миланда өткен Қазақстан-Италия форумында айтылды. Сауда министрі Арман Шаққалиев бұл концепция италиялық компаниялармен бірлескен кәсіпорындар құрып, өнімдерімізді шетелдерде белсенді саудалауға мүмкіндік беретінін айтты. Италия тарапыда бұл идеяны қолдайтынын жеткізді. Сондай-ақ форумда Италиядағы қазақстандық компаниялардың бірінші сауда-экономикалық миссиясы бастау алды. Жиынға 50-ден астам қазақстандық компанияның өкілдері арнайы келген, олар ауыл шаруашылығы, мұнай саласындағы қызмет көрсету, жеңіл өнеркәсіп, туризм және IT салаларында қызмет етеді. Енді Миланда басталған миссия бірлескен жобаларды жүзеге асыруға мүмкіндік бермек. Прежде всего, конечно, мы сегодня обсуждали, что... Біз бұл алаңда тек мұнай-газ саласы тақырыбын талқылаған жоқпыз. Онда өзара байланысымыздың басты бес бағыты жайында айтылды. Ол ауыл шаруашылығы өнімдерін қайта өңдеу, машина өндірісі және логистикасындағы ауқым тақырыптар.